Дихандарға қолдау, астық пен мақта жинау комбайндарын сатып алушыларға берілетін қаржылай көмек көлемі артты. Осылайша шаруалар несиен енді 5,8%-бен ала алады. Бұл бұрынға қарағанда төмен. Қаржыландырумен қоса шаруаларға кең көлемді техника түрі ұсынылып отыр. Ақмолалық дихандар елдің алды болып сол техникалға қол жеткізді. Ердәулет Байдулаевтың репортажы. Бұл комбайндар осыдан 3 күн бұрын егін алқабына алып келінген. Барлығы да отандық өнім, Көкшетауда құрастырылған техника. Шаруалар орақ науқаны қызған шақта мүлтіксіз жұмыс істеу үшін қазір оны сынақтан өткізіп, сырын ұғынып жатыр. Бұл шаруашылық Қазагро холдинг арқылы Вектор маркалы комбайнның 4 данасын алған мемлекет субсидиялауының нәтижесінде несе 5,8%-бен беріліпті. Жаңа техниканың өнімділігі жоғары. Бұл қазіргідей ауа райы қолайсыз маусымдарда астықты тез жинауға көп көмек болады. Оның салонында комбайншының жайлы жұмыс жасауына ыңғайлы етіп жасалынған. Мына комбайнда бәрі бар, пеші бар, кондиционері бар, жақсы көрінеді, бәрі просторный несі, кабинасы. Өзіміздің Қазақстанда, Қазақстан заводында жиналған комбайндар келіп, үш күн жұмыс істеді, жұмыс істегенде өте жақсы, сондай бір көрсеткіштерді көрсетіп атыр. Соған біз өзіміз бірден алғысымызды айтамыз, екінші жағына қуанып отырмыз, өзіміздің жергілікті сондай бір техникамызды қазір өндіріп атқандарымызға. Егінші ай бағдарламасы бойынша басқа да отандық өндірушілердің техникасын алуға немесе шетелдік компанияның тауарына тапсырыс беруге болады. Мамандар сұраныс бойынша жаңасын немесе төмендетілген бағамен ескісін жеткізіп береді. Ескі дегенмен оған қойылатын талап жоғары. Бұрынғы ескі техниканы біз алатын болсақ, біз әрине сынға тұрған ескі техника емес, ол міндетті түрде сатып алдында дайындықтан өткен техника, ол міндетті түрде 5 жылдан артық жұмыс істемеген техника, және де оның жүрген мотосағаты 5000 мотосағаттан аспауы тиіс. Осында шарттарды біз қойып отырып, ескі техникан бұрын қолданыста болған, ескі деген айтуы дұрыс емес, ескі бұрын қолданыста болған техникан біз шаруаларымызға ұсына аламыз. Шаруалар бұл ұсыныстың өзіне ыңғайлы түрін таңдап та үлгеріпті. Жаңа қаржылық жүйе бойынша ауыл шаруашылық техникасын алуға қазірдің өзінде 1000 адам ниет білдірген. Құжаттың 600-і комбайн алу үшін рәсімделіпті. Ердәулет Байдулаев, Жалғас Айылбеков, 7-арна, Ақмола облысынан.